Пациент Жумабек Ужуман обратился к нам в клинику 21 декабря с диагнозом перелом лучевой кости левого предплечья. В экстренном порядке выполнена операция, остеосинтез кости предплечья, лучевой кости, блокирован пластины. Операция прошла успешно. Сейчас пациент получает лечение, рана заживает. Надеемся, что в ближайшее время он вернется к активным тренировкам, занятиям спортом. Травматолог Жуманов с ним первая консультация с Оксимом Дюрбизде. С Оксимом Дюрбизде хадал-хадал отырды, тікелей главный врач. Бастарыге танытмадыш. Оксимом қолдау, с Оксимом құсат беруді. Осында операция жасалып шықты. Жәке мен бар тілегіміз сол енді қолымен жазылып. Қазанан қатарға қосылып, үлкен белестерден көріне бер. Тексатылып тілейміз. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Міне, бүгін біз Жұман бауырымызға келіп, қолдау көрсетуге келдік, қал жағдайын сұрауға келдік. Операция бәрі жақсы өтті, бұйырса осы жақында мықты болып оралады. Және де міне, бүгін Данияр Қасқарау ағамыз бізге көмектесіп жүрген, қолдау көрсетіп жүрген ағамыз келіп, осындай поддержка болып тұрғанда бәрі жақсы өтеді деп ойлаймын. Тез жазылып кетеді. Аллахтың қалауы болды. Осы бізге қолдау көрсетіп жатқанда адамдарға көп рахмет. Қолдау көрсетіп жатқандар да бар, жақсы жазып жатқандар бар, жаман жазып жатқандар бар. Енді ол ондай болып тұрады. Бірақ оны түсінетін адамдар аз. Бізді түсінетін адамдар аз. Ішімізде не болып жатқанын аз адам біледі. Дайындық қалай өтетінін, бойға қалай шығатынымызды оны аз адам біледі. Енді бұйырса бәрі алда деп ойлаймын. Данияр Қасқарау ағамызбен Алаш Прайд клубымен осылай алдыға қарай жүре береміз. Бұйырса аяғына дейін бірге жүреміз, үлкен белестерге жетеміз. Жұман бауырыма сәттілік тілеймін. Иншалла мықты болып оралады. Ол мықты боксшылардың бірі Қазақстанда. Оған күмән жоқ. Бізді қолдап әрқашан жүре беріңіздер, дұғада болыңыздар. Рахмет бәріне. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі, құрметті жанкүйерлер. Өткенде өздеріңіз білгендей Алаш Прайд турнирінде Талдықорған қаласында жекпе-жек өткізген болатынмын. Қырғыз қарсыласым қырғыздық Жәнібек Қаныбекұлы болатын. Яғни сонда жекпе-жекте бірінші раундтан травма алған, қолым сындырып алдым. Өкінішке орай сол қолмен үш раунд төбелеп шыққан болатынмын. Қазір Аллаға шүкір, бәрі ойдағыдай. Операция жасалды. Осы Алматы қаласында 4-ші қалалық ауруханада операциямыз осында жасалды. Аллаға шүкір. Осы операция барысында маған көмек берген бауырларға, ағайындарға, барлықтарына рахмет айтамын. Бұл бізді сындырмайды, бұйырса Алла жаса мықты болып оралуымызға иншалла жанкүйер болыңыздар, тілекші болыңыздар. Алла жазса әлі алда үлкен жеңістермен қуантамыз деп ойлаймыз. Яғни осы жарыста бізге өзімізді көрсетуге мүмкіндік берген Алаш Прайд промоушнның директоры, президенті Данияр Қасқарау ағама үлкен алғысымызды айтамын. Өйткені өзіміздің өнерімізді көрсетуге сондай бір возможность бергенге. Өйткені бұндай кісілер болмаса, яғни өте біз өз өзімізді көрсету өте қиын. Яғни сол жарыс барысында көптеген қазақ бауырлар өнер көрсеткен болатын. Біреулер жеңіске жетті, біреулер жеңілді. Яғни айтқым келгені, әрқашанда жеңіссе де жеңілсе де қолдау көрсетіңіздер. Тек біз өзіміз ғана емес, тек сіздермен мықты ғана боламыз. Яғни тағы айтатын нәрсе, бір жылдай емделуге тура келеді, енді бұйырса осы операциядан кейін. Бір жылдан кейін өз аяққа тұрып, ары қарай жарысқа шығуға мүмкіндігім бар. Иншаллах, барлықтарыңызға Алла разы болсын. Рахмет көп-көп.